Біз Мысырда оқып жүргенде бір жігіт болды қасымызда, анау шахид болғым келеді дейтін де, жаңағыдай Қазақтан келген жігіт шахид болғым келеді дейді. Мен айтамын, не себеп оған екен? Сөйтсем, ол жігіт әкесіз өскен балды екен, өзі үйленген екен, әйелі қайта енді ана ауыр аяқ болады да, бірақ не шетінеп кете береді, қиын жағдайда жүр екен да. Бұл не себепті деген сияқты өзімде іштей сұрақ туындады сол кезде, студент кезімде. Сөйтіп, ол жігітпен бірге интернет-клубқа барам, сайттарды ашады жаңағы сол кезде. Кілең жаңағы нелерде анау шахид болып өлген жігіттер болады ғой, жаңағы террористік нелерде, солардың суреттері болады екен жариялаған. Жаңағы сайттан жігіт қарап отыра береді, әрдайым көреді де аналар сияқты болғысы келеді екен. Өлудің жеңілдігін және жәннатқа қалай тез жетуді көрсетіп отырады да, соны насихаттайтын сайт екен анау. Кейіннен ол жігіт ұстаз келген екен, сол кісімен сөйлесем деп кетеді. Бір 10 күннен кейін келеді, ол кезде мен бірге бармадым, бірақ ол келеді, келгеннен кейін ол жігіт айтады, мен өз ойымнан айныдым дейді. Мен айттым, қуанып кеттім, сен қалай айныдың деймін. Сөйтсем, мен ана ұстазым айтты дейді, сен жихадың Қазақстанда деп айтты дейді. Сен жихадың Қазақстанда. Сен сол жаққа бар да, сен адамдарды қатарымызға бізбен байланыста бол деген ғой қысқасы. Сөйтіп ол Қазақстанға келді, кейін жаңа Сирия жағдайы басталды. Оған дейін біз енді біраз арамыз алыстап кетті, бірақ кейін Сирияға кетіп, сонда ақыры өліпті сол жақта. Марказдардың қауіптілігін осыдан білуге болады мысалы. Жаңағыдай ұстаздар отырады да сол жақта. Бұлар мына не ретінде, байланысшы ретінде ғой, мысалы күйзелісте жүрген балалар болады. Ата-анасын мысалы қарауы жетпей жүрген балалар болады мысалы. Сондайлардың іші бауырына кіріп, жаңа махаббатқа бөліп, кейін мына жаққа жіберіп отырады. Барлығын жібермесе де, арасынан таңдаулыларын өздері таңдап, тәрбиелеп жіберіп отырады жаңағыдай. Осындай қауіптілігі бар да.